Үш ай бойы көрерменнің ерекше ықыласына бөленген «Білім Хай» тележобасының финалдық бәсекесі өтті. Бірнеше сыннан сүрінбей өткен екі топ хақтық мәреде бақ сынады. Шараға облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысып, зияткерлерге қолдау білдірді. Білімділер додасында жүзден жүйрік шыққан Бөрлі ауданының командасы жүлдені жеңіп алды. Білім Хай – бұл облыстық білім басқармасы мен Ақжайық арнасының бірлескен жобасы. Осы ойылардың ғана ойыны. Білім бәсекесінде облыс орталығы мен аудандардан 16 команда қатысты. Жоба 70-ке тарта зияткердің білімін дәлелдеуге мүмкіндік берді. Олар телебайқауда бағын сынамас бұрын қатаң іріктеуден өтті. Ол мектеп ішілігі өтеді, мектеп ішіліктен кейін аудандық өтеді, аудандықтан іріктеліп облыстық кезеңге қатысады. Біз тек қана аудандық іріктелген командалардан сұраныс жинап аламыз. Мектеп жасындағы балалардың басты мақсаты бұл білім. Білімнің сапасын арттыру, интеллектуалдық потенциалын көтеру, білімге құштарлығын арттыру. Білім Хай дарынды оқушыларды қолдауға арналған. Жоба оқушылардың зейіні мен білім шыңына жетуге деген құлшыныстарын арттырды. Облыстағы мамандандырылған лицейлер мен ауылдағы білім ошақтарының балалары тең дәрежеде ойын көрсетіп, жан-жақтылығын дәлелдеді. Білім Хай бізге не берді? Білім Хай біздің білетінімізді анықтап қана қоймай, ол біздің таным көкжиегімізді кеңейтті және де өзге оқушылармен бір-бірімізге тәжірибе алмасуға көмектесті. Жартылай финал, финалға өткен сайын тапсырмалар күрделі. Сондықтан осы үш ай бойы біздер осы білім қайт жобасына тыңғылықты деңгейде дайындалдық деп есептеймін. Арнаның төл жобасы үш ай бойы көпшіліктің ерекше ықыласына бөленді. Тұрақты көрермендер қатарында өңір басшысы да бар. Финалдық бәсекеде облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысушыларға қолдау көрсетіп келді. Зияткерлік жобаның маңыздылығына тоқталып, алдағы уақытта жалғасы болатынын жеткізді. Президентіміз жариялаған балалар жылы аясында білім басқармасы мен Ақжайық телеарнасы бірлесіп жасаған маңызды, өте қызықты Білім Хай жобасы өз мәресіне жетіп отыр. Мен бәрін мұқият қарап шықтым, үш кезең, сосын дебат өте ұнады. Шыны керек, еліміздің негізгі мақсаттарының бірі бұл алдағы дамыған елдердің қатарына кіру. Енді сонда елдердің қатарына кіру үшін әрине біздің жастарымыз білікті, салауатты өмір ұстайтын жастар болу керек. Бірнеше шетелдік тілдерді білетін жастар болу керек. Менің көзім бүгін жетіп отыр. Осы додан барысында логикалық, ораторлық қабілеттерін көрсетті. Осы бәрімізді өте қуантатын жайт. Осы жоба әрине өз жалғасын табады. Биыл бірінші маусым, меніңше бізде жылда осындай ойынды жобаны жалғастыруымыз керек, қажетті қаражат бөлінеді. Жобаның қорытындысы бойынша Қаратөбе ауданының командасы үшінші орынға ие болды. Финалдық бәсекеде Бөрлі ауданының және білім инновация лицейдің командалары бақ сынады. Бір-бірінен оза шауып, мектеп бағдарламасының сан саласы бойынша білімдерін дәлелдеді. Сөйтіп жүзден жүйрік шыққан бөрлік West Trend тобы Білім Хай телевизиялық жобасының алғашқы маусым жеңімпазы атанды. Сайыс маған жаңа таныстықтарды және жаңа достарды және тәжірибе берді. Бірінші рет осылай халық алдына шығып, дебатымызды жалпы бізде Ақсайда дебат бір жылдың ішінде тек біз өзіміз дебат ойнап шықтық. Өзімізді бір басқа қырынан өзімізді бір байқадық деп ойлаймын. Алдағы уақытта егер де шақыртса, міндетті түрде қатысам. Әрине, дебат жағынан да, білім жағынан да болса, ғылыми жобалар болса, міндетті түрде қатысам. Қорытынды ойын 800-ге тарта оқушының басын қосты. Осылайша облыстық білім басқармасы мен Ақжайық арнасының бірлескен жобасының алғашқы маусымы аяқталды. Жоба көп ұзамай жалғасын таппақ. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.